Өскемен тұрғындарының көлік салығы бойынша қарызы 300 миллион теңгеге жетіп отыр. Соның ішінде мемлекетке берешегі 5 миллион теңгеден асқан адам бар. Оның шетелдік маркалы бірнеше машинасы бар болып шықты. Соған қарамастан бірнеше жыл бойы салық төлеуден жалтарып келген. Жалпы Шығыс Қазақстан өңірінде заң бұзған азаматтардың саны 26 мыңнан асады. Соның 7 мыңдайы облыс орталығында тұрады. Бейне бақылау құрылғының көмегімен автокөлік жолда тоқтатылып, айып тұраққа қойылады. Есі борышын толық өтеген соң кері қайтарылады. Люди не платят налоги. Кейбір тұрғын бойта салау арқылы көлік салығын төлеуден құтыламын деп ойлайды. Алайда кінәлі тұлғаларға ертелеген саң алдында жауап беруге тура келеді. Биылғы жыл басынан бері 40-қа жуық автокөлік айып тұраққа жабылды.